Сәлеметсіздер ме, білім алушылар? Психология пәні сабақтың тақырыбы мінез, мінез типтері, мінез акцентуациясы. Мінез әрбір адамның жеке басына тән өзіндік психологиялық қасиеттер мен ерекшеліктерін жиынтығы. Мінездің қасиеттер мен ерекшеліктері әркімде әрқилы жағдайға байқалып, адамның сол жағдайларға қатынасын білдіреді. Мінез ерекшеліктері – адамның даралық, өзіндік психикалық қасиеттері. Мінез әр адамның өзіндік адамгершілік қасиеттері мен ойларының боларын сипаттаған Аристотельдің есімімен байланысты. Адам мінезінің даралық ерекшелікке екендігін ғылым тарихында тұңғыш рет сипаттап жазған ертедегі грек философы Теофраст. Бірақ ол мінезді адамның адамгершілік сапасына тән қасиет дейді. Ол адами ерекшеліктерді жүйелеп, оның 30 қасиетін көрсеткен, мысалы жасампаз, сөзшен, тағы басқалары. Теофраст өзінің этический характер атты еңбек арқылы ғылымға мінез терминін енгізген. Кейіннен француз жазушысы Жан де Лебрюнер ұзақ уақыт бойында зиялы қауымның қылықтарын бақылай келе, мінездің мыңнан аса типтік қасиеттерін сипаттаған. Психологияның басты мақсаты тұлға мен мінезді зерттеу деп, Лазурский мінездің мәнін, құрылымын, типтерін және дамуын қарастыратын психология ғылымын бір саласы мінездаманы жасады. 19-шы ғасырда француз ғалымы Бен мінезді тек психологиялық ерекшелік, дара адамның ақыл-ой мен сезімінің және ерекшеліктерін қасиетті деп санады. Теодюль Рибо мінезді сезім мен ерекшелік десе, орыс дәрігері әрі педагог Лескарт ерік қасиет дейді. Иммануэль Кант мінезді темпераментпен салыстыра отырып, оны адамда жүре пайда болатын қасиет деп анықтады. Сондай ақ ол адамның даралық қасиеттеріндегі туа пайда болатын ерекшеліктер мен жүре пайда болатын ерекшеліктерді бөліп көрсетеді. Эрнст Кречмер зерттеуі бойынша дене бітімін 3 типке бөлген. Бірінші, дене бітіміне, бет әлпетіне қарай астеникалық тип, арық, жіңішке адам, соның арқасында ұзын болып көрінеді. Астениктердің дене және бет терісі жұқа, иықтары кішкентай, саусақтары ұзын, жіңішке, бұлшық еттері нашар жетілген. Екінші тип атлетикалық, орташа және ұзын бойлы, иықтары кең, қаңқа сүйектер мен бұлшық еттері жақсы жетілген. Пикниктік тип орта бойлы, мойны қысқа, семіруге бейім, себебі бұлшық еттер мен қозғалыс аппараттары нашар дамыған. Личко зерттеуі бойынша жасөспірімдерді мінез типологиясына байланысты 11 топқа жіктеген. Бірінші, гипертимді тип, қозғалмалыққа, қарым-қатынасқа бейім жасөспірім, шуды жақсы көреді, тынымсыз ортада болуды қалайды. Шизоидті тип, тұйық, өз қатарластарымен болғаннан гөрі үлкендермен болғанды ұнатады. Лабильді тип, көңіл күйі ауа райы секілді, тез өзгереді, оған әртүрлі қарапайым нәрселер, біреудің көз қарасы, амандаспауы, бір нәрсеге ден қою себеп болады. Төртінші, циклоидті тип, апатияға бейім, тез қозады, көбінесе өзімен өзі жалғыз қалғанды ұнатады. Барлық нәрселерді жүрегіне қатты алады. Келесі, эпилептоидті тип, көп жылап басқаларын мазасыздандырады. Алтыншы, астеноневротикалық тип, қозғыш, шаршағыш, қырсық, ақыл ой жұмыстарына тез шаршайды. Тұрақсыз тип, ерік жігерсіз, өзен ағысы бойынша өмір сүреді. Сегізінші, сензитивті тип, жоғары сезімталдық, қозғалыс құмар ойындарын жақсы көрмейді, үлкен компанияларда болуды қаламайды. Тоғызыншы, истероидті тип, үнемі ортада болуды қалайды, басқалардың алдына өзін көрсетіп, суреттеп көрсетеді. Оныншы, психоастеникалық тип, интеллектісі тез дамиды, өзін-өзі және басқаларды бағалауға бейім, көп ойланып, талқылауды ұнатады, бірақ іс жүзінде емес, сөз жүзінде ғана мықты. Соңғы, конформді тип, негізгі ерекшелігі барлығы сияқты болу. Мінез жөніндегі ілімдер. Жұлдызнама,
адам мінезін туған күнімен байланыстырып түсіндіреді. Жалпы қабылданған уақыт өлшемдері белгілі кезең аралыққа бөлінеді. Олардың әрқайсына нақты белгі символ беріледі. Осы символға ағаш, от, су, жануар, тағы басқалар тән әр түрлі қасиеттерге орай адам мінезі суреттеледі. Физиогномика адамның сыртқы келбетіне және сондай келбетті тұлғаларды ұқсастығымен белгілі топқа біріктіріп, олардың психологиялық сипатын анықтайтын ғылым. Адам дене бітістеріне қарай жануарлармен салыстырылады да, сол жануарға тән мінез ерекшелігі оған танылады. Хиромантия адам мінезін алақанның тері бедерлері түсі арқылы болжастыру жүйесі. Дерматоглифика бармақ алақан терісіне тумадан түсетін өрнектер арқылы адам мінезін анықтайтын ғылым жүйесі. Графология мәнерлі әрекет жазу тамасына орай адам мінезін анықтауға бағытталған ғылым. Мінездің физиологиялық негізі адам мінезіндегі әрбір ерекшелік белгілі бір жағдайларға сәйкес көрініс береді. Мұндай ерекшеліктердің өзіндік физиологиялық ерекшеліктері бар. Адам мінезінің физиологиялық негізін ашып көрсетуде ерекше орын алатын жайт жоғары жүйке қызметінің типтеріндегі ауыспалы құбылыс. Осы орайда Павлов қандай сигнал жүйесінің басым екендігіне қарай адам мінезінің типтерін мынадай үш типке бөлген екен. Ойшыл тип бұл негізінен сөзбен байланысты. Екінші сигнал жүйесі рефлекторлық қызметінің басымдылығы. Көркем тип бірінші сигналдық шартты рефлекстің басымдылығы. Орташа тип мұнда екі сигнал жүйесінің бірде бір басымдылық көрсете алмайды. Адамдардың көпшілігі осы орташа типке жатады. Мінез акцентуациялары адамның әрекеті мен істерінде көрініс беретін мінез ерекшеліктеріне қарағанда жиі басымдылық танытатын күшті дамыған мінез ерекшеліктері. Мінездің акцентуацияланған типтері әртүрлі жағдайлардағы адамның қылығын анықтайтын мінездердің басқа қасиеттеріне қарағанда жетекші орын алатын және басқалардың жәрдемімен ерекше дамитын мінездің типті қиылысқан көрсеткіші. Акцентуация басқа қасиеттерінен қандай да бір қасиеттің немесе белгінің бөлініп ерекше дамуы. Карл Ленгард енгізген ұғым. Мінездегі қасиеттер жүйесі төрт топқа бөлінген. Мұнда мінездің еңбекке байланысты қасиеттері еңбексүйгіштік, адалдық, жалқаулық, немқұрайлылық жатса, ұжымға, адамдарға қатысты қасиеттер қайырымдылық, сергектік, талап қоюшылық, менсінбеушілік және басқалары. Өзіне өзінің қатынасы өркөкіректік, даңғойлық, тәкаппарлық, мақтаншақтық, кішіпейілділік, тағы басқалары жатса, заттарға қатынасы ұқыптылық, салдарлық, салақтық, ұқыпсыздық қасиеттер жатады. Үйге тапсырма. Бірінші. Бір оқушының мінез ерекшеліктеріне психологиялық тұрғыдан талдау жасаңдар. Егер оның мінезінде жағымсыз көріністер кездесетін болса, мұны қандай жолмен түзетуге болатындығын жайлы пікірлеріңізді жазып беріңіздер. Екінші, Canvas платформасында жүктелген мінез құлықты салмақтаудың әдістеріне сүйене отырып, өзіңді және басқаларды байқап көріңіздер. Әр айда туылған адамның мінез құлқына байланысты төмендегі бейне материалды тамашалайық. Қаңтар айында туғандар шыдамды да жігерлі. Олар әр нәрсеге сын көзбен қарайды, бірақ ішіндегі сырын сыртқа шығарып, сезімін білдіре алмайды. Ақпан айында туғандар тек мінезді, сезімге берілгіш болып келеді. Сондықтан олармен қарым-қатынаста сақтық танытып, жанын жаралап алмауға тырысқаныңыз абзал. Сонымен қатар, мұндай жандарға бір рет сатқындық жасасаңыз, өмір бойы сізбен араласпауы да мүмкін. Наурыз айында туғандар өте сезімтал, әсершіл және адал жандар. Олар тәуекелге көп бара бермейді,
атақпен даңққа ие болса, оны уысында көп ұстап тұра алмайды. Егер болмашы сәтсіздікке мойығыштығы мен уайымшылдығын қойып, табандылық танытатын болса, көп жетістікке жетуі мүмкін. Сәуір айында туғандар, мінезі қатал және өте қызғанша, олар мақсатына жету үшін батылдық, табандылық танытады, шешімді тез қабылдай, өзін-өзі есеп беріп, қателігін, кемшілігін, жетістігін саралап, салмақтап отырады. Мамыр айында туғандар, принципшіл, бірбеткей, билікке құмар болып келеді, мінезі тұрақты, ұстамды. Бұлайда туғандар отбасына жайлы, үй ішін толық асырай алады, әлсіздерге көмектескен ұнатады. Маусым айында туғандар, уайымшыл, жаны тез жараланғыш, өз ісіне байыппен, сергектікпен қарайтындар, дарында алғыр, мейірімді болып келеді, дау-дамайды ұнатпайды, шығармашылыққа бейім әрі көпшіл. Шілде айында өмірге келгендер, адал, зерек әрі сенгіш, олар шынайылықты жақсы көреді және кикілжің мен ұрыс керістен аулақ жүруге тырысады. Сәтсіздікке төтеп бере алатын, өз тағдырына өкінбейтін отбасында анасына жақын жандар. Тамыз айында туғандар, бір беткей, сезімтал, өзімшіл, тіпті кейде мейірімді болатын ғажап жандар. Әрдайым көпшілік назарында болғандығы лайық және өзін сынағанда ұнатпай. Қыркүйек айында туғандар, қызуғанды, әсершіл, мақсат қойғыш, ақшаны үнемдеп жұмсайтын, өзін өзі жақсы көретін есепке өте жүйрік жандар. Олар ешқашан сатқындарды кешірмейді. Қазан айында туғандар, тұрақты, сенімді, ақылды жандар, мінезі томаға тұйық болғандықтан сәтсіздіктен қорқады, басқаларға сырын ашып айта бермейді. Қараша айында туғандар, мінезі тік, бала көңіл болғандықтан олармен қалжыңдасу отпен ойнағанмен бірдей, бірақ өтірік пен шындықтың аражігін ажырата білетін, өзгелерден бір адым алда жүретін жандар. Желтоқсан айында туғандар, шыдамсыз, бірақ әрдайым жолы болғыш жандар. Олар қашанда сүттен ақ, судан таза жүрудің жолын білет, бірақ басқаларға тамаша көңіл күй сыйлау қабілетіне ие. Oh,